Слесардың жұмысы оңай емес, ол жан қиярлықты, ерекше мінезді, кәсіби білімді қажет етеді. Алматылық Дархан Оспанов дәл осындай қасиеттерінің арқасында слесарлық қызметте табан аудармай 20 жылға жоқ еңбек етіп келеді. Қаланың жылу магистральдарын, оны жөнді жұмыстарын 5 саусақтай білетін еңбек адам туралы тілшіміз Гүлжан Кіленқызы әңгімелейді. Дархан Оспановтың Алматы жылу жүйелер мекемесінде еңбек етіп жүргеніне 18 жылдан асты. Жылу құбырларын жөндеуде алдына жан салмайды. Алмалы ауданына қарасты 11 учаске Дарханның жауапкершілігінде. Кейде апатты жадай бола қалса, басқа аудандарға да көмекке барады. Кеттік, жұмысқа кеттіген. Дархан Оспановтың жұмыс күні жылу желілерін тексеруден басталады. Ол күн сайын құбырларды бақылау үшін 15 шақырымға дейін жаяу жүреді. Бірінші кезекте орталық жылу пунктіне барады. Осы жерден барлық құбырлардың күйін білуге болады, дейді Дархан. Тәжірибелі маман құбыр ішіндегі судың дыбысына қарап, қай жерде ақау бар екенін бірден біледі. Мынау бізде центральный тепловой пункт дейміз, ЦТП деп қысқаша айтқан сөзбен. Біз бұл жерге келген кезде бұл жер тыныш тұру керек та, су трубаның ішінде деңгейінде толып тұру керек. А егер бұның ішінде шулап, бірақ сыбыс болса, значит, ол бір жері жарылған, немесе тесілген. Біз соны апотчиктар ашып, каждыйын қараймыз. Пока мына трубаның ішіндегі дыбыс тоқтамағанша қарап шығамыз. Бір күнде Дархан 7 жылу камерасын бақылап үлгереді. Өшіру клапандарының, компенсаторлардың, дренаждардың және аспаптардың жағдайын тексереді. Бөлшектер мен тораптарды жөндейді. Ол өз учаскесіндегі жылу желілерінің әрбір метрін біледі. Кімнің қай болтты, қалай тартқанын дәл анықтай аламын, дейді ол. Мен істеп жатқаныма уже 18 жыл болды. Каждый бұл жерде грязевиктің вентильдерін, бұрамасын, каждыйларын тексеріп, күнделікті жұмысымыз қадағалап, майлап, сальниктарын ауыстырып, отырып. И біз каждый дауысынан, трубаның ішінде дыбыс судың қозғалысынан біз уже біліп отырамыз. Дархан Оспановтың әр күні ауыр қара жұмыспен байланысты. Бірақ ол ешқашан еңсесін түсірген емес, керісінше жарасымды қалжыңын ұмытпайды. Мен осы мамандығым өзіме ұнайды. Елдерге, детсад, мектептерге су беріп, жылу берген қандай жақсы. Дархан Оспанов өзінің кәсіби міндетіне адал. Жұмысын оқыпты және мұқият орындайды. Осындай мамандардың арқасында алматылықтар жылу мен тіршілік нәрі үшін алаңдамаса да болады. Гүлжан Көленқызы, Қарлығаш Минаякова, Сұлтан Бейсекенов, Хабар 24, Алматы.